Ал Литва ұлттық валютасымен қош айтысуда. Бүгін тұрғындар соңғы рет литпен төлем жасайды. Себебі ел аумағында евро өз күшіне енеді. Еуропалық валютаны литвалықтар қалай қабылдағаны жайлы халықаралық шолушымыз Жанар Байқоңырқызы баяндайды. Еуропалық одақтың қатарына 19-ші ел болып кірген Литва халқының елдегі баға күрт шарықтайды деген қаупі ақыры расталды. Дүкен сөрелеріндегі кейбір тауарлардың құны 20, ал қызмет көрсету түрлері 2-10%-ға дейін аспандап кеткен. Елдің статистика департаменті де қымбаттаған тауарлардың тізімін жариялапты. Бұған тіпті жуырда 5000-нен астам компания мен 14 000 дүкен өкілдердің бағаны өсірмейміз деп қол қойған құжаты да қауқарсыз болып қалыпты. Еуроға көшкенімізге халықтың қаншалықты риза екенін дөп басып айта алмаймын, бірақ өзіме бұл идея о бастан мүлде ұнамаған. Біз тәуелсіздігіміз бен ұлттық валютамызды жоғалтып отырмыз. Билік өкілдері бағаның бұлайша шарықтауына су жаңа валютаның еш қатысы жоқ екенін айтып отыр. Бұл әлемдік нарықтағы мұнай бағасының құлдырауымен жаһандық дағдарыстың кесірі. Оның үстіне маусымдық баға өзгерістері дейді олар. Ал еуропалық ақша елге таңсық болмас үшін өткен жылдың ортасынан бастап тауарлар құны екі валютада белгілене бастаған. Алайда бүгінде дүкендер кассалық аппараттарын қайта бағдарлап, бірыңғай еуроға көшіруде. Ертеңнен бастап литті жаңа ақшаға банктер мен басқа да қаржы мекемелерінде ауыстыруға болады. Еуро туралы еш нәрсе білмеймін деп айтсам да болады. Әлі қолыма да тиген жоқ. Үнемі әмиянымда лит болғандықтан оны қалай төлеу керек екенін де білмеймін. Еуроға көшуге байланысты литвалық миллионерлер саны да 10 есеге қысқарған. Салықшылар 1 қаңтардан бастап елдегі 1700 ауқатты адамның 189-ға қысқарғанын айтып отыр. Олардың капиталдары автоматты түрде 3,5 есеге төмендеген. Жанар Байқоңырқызы, Асем Ахмет.